Елордамыздағы әріптестерімізге алғыс білдіреміз. Таң шолпан бағдарламасын Алматы студиясынан ары қарай жалғастырайық. Бүгінгі бейсенбінің таңы баршаңызға берекелі болсын. Ерте оянған қымбатты біздің көрермен, есенсіздер ме? Жаңа күн, жаңа жетістіктердің бастауына айналсын дейміз. Бағдарламамыздың кезекті меймандарымен таныс болыңыздар. Қазақ мемлекеттік циркінің директоры Мақсат Маратбекұлы және Қазақ мемлекеттік циркінің әртісі Қанатбек Күнғожинов. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Келе жатқан халықаралық цирк күні мерекесімен 15 наурызда ғой, мерекелеріңізбен құттықтаймыз. 15 сәуір. 15 сәуір, иә, кешірім өтінем. Келе жатқан мерекенің қарсаңында өздеріңізді арнайы студиямызға шақырып отырмыз. Жалпы Қазақ мемлекеттік циркінің енді жаңалықтары көп екен. Бүгін осы жаңалықтарды тілге тиек етеміз, әзірге. Ең алдымен қымбат көрермен, біздің қонақтар, қонақтарымыз бір сыймен келген екен. Театр осы цирктің әртістері Анастасия мен Анна Демидовалар бүгін біздің студиямызға арнайы сіздер үшін келді. Дәл қазір өнерін тамашалап алайық, одан кейін сұхбаттасамыз. Иә, ендеше қыздарды шақырайық. Неке микрофонды қолдарыңызға ұстаңыздар. Біздің Анастасия қазақша сөйледі. Жалпы екеуің апалы сіңлісіңдер, иә? Иә. Қанша жыл болды осы цирк өнерімен айналысып жүргеніне? Біз бала кезімізден айналысамыз, себебі біздің анамыз нашымыз, біздің жаттықтырушы, біздің тренеріміз. Сол кезде мен 9 жыл айналысамын, Анна 15 жыл. 15 жылға жоқ, иә. Негізі цирк өнерінде жаңағы бізде ұшқыштардың династиясы бар, медицина қызметкерлерінің династиясы болады, сол сияқты. Бұл жерде цирк өнерінде осылай әдемі бір ұрпақтар сабақтастығы көрініс табады. Енді сенің осы 9 жылдық тәжірибеңде, мансабыңда дейікші, ең салмақты, ең бір жоғары өзіңе ыстық награда қандай? Менің ойымша, бұл Монте-Карло халықаралық фестивалінің күміс қазір клоуны. Қазір мен алып келіп көрсетейін, тіпті көрермен қауымға. Осы ғой, қателеспесем. Мінекей, қымбатты көрермен өзі. Бұл цирктің салсына ең атақты приз, ең беделді, престижный дейміз ғой, ең беделді, ең атақты, ең қомақты мінекей. Цирк саласының Оскары. Иә, солай айтсақ та болады. Өзіңе бұйырды. Жаңа жаттықтырушылар бар, мінекей басшыларыңыз айтып жатыр. Жаңағы королеваның өзі келіп табыстаған екен ғой саған. Жоқ. Кім табыстады? Анна табыстады. Жоқ, мына награданы өзіңе вручать еткен. Иә, бірақ егер біз ханшайым туралы айтамыз, бұл Анна. Аннаның қандай ең жоғары жүлдесі бар? Себебі 22-ші жылында ол принцесса цирка деген аталады, қола жүлдегері алады. Ол да біздің студиямызда бар, иә? Иә. Тамаша, керемет қыздар, тек сәттілік тілейміз өздеріңе. Рахмет. Алдағы уақытта барлық сайыстардан тек жеңіп шығыңыздар. Ешқашан мына құрылғыларыңыз сіздерді шатастырмасын, қателестірмесін дегім келеді. Көп-көп рахмет. Рахмет сізге. Енді орнына қояйын. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырайық. Қыздарға көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Тағы да келе жатқан мерекелеріңізбен өздеріңізді құттықтаймыз. Қыздар өздерінің осы өнердегі жетістіктерін айтып отыр. Жалпы Қазақ циркінің жарты ғасырдан астам тарихы бар, алған жүлделері де жетерлік. Енді соның бірі де бірегейі. Мынау сыйлық енді каскадерлер тобы Номад Станыстың енді каскадерлік салада алған Оскары десек қателеспейміз, иә? Осы жайында айтып беріңіздерші. Дұрыс айтасыз. Иә, негізі каскадерлардың ішінде Голливуд бойынша бұл Таурс дейтін ең бағалы Оскармен саналады. Тепе-тең дейсіз ғой Оскармен. Керемет. Жалпы жаңа эфир басталғанға дейін қымбатты көрермен бұл марапатты қолға ұстап көтеріп көрдік. Салмағы да әжептәуір енді, ауыр екен. Қанша келді шамамен? Өте ауыр бір 20 келідей болады, одан аспаса. 18-20 кел. Мұны алу қаншалықты қиын болса, салмағы да соншалықты ауыр, өзіне сай. Енді сіздің ар жағыңызда мен ер тоқымды көріп отырмын. Қазақ халқы ерекше бағалайтын дүние. Мұны табыстаған ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Өзіңіз айтыңызшы, не себепті берілді? Ағымдағы жылдың наурыз айының мерекесінің тойлау аясында осы Жайдарбек Күнғожинов Номад тобының жетекшісі мемлекет басшысының қабылдауында болды. Осы Номад тобының каскадерлердің кино саласындағы өнерлерін көрсетті. Ол жаңа атпен барша мүмкіншіліктерді, аттан құлау,
үсті жанып атқан адамдарын атпен бірге шауып барып құлауы, соны мемлекет басшының қасында отырып, сол жерде өнер көрсетіп, осы қазіргі шабандоздардың, каскадерлердің өнерін танытып көрсеткен еді. Сол кезде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлын біздің Намат тобы бар Жәдірбек Күнгужиновқа сыйлаған ер тоқымы еді. Қазір ол жерде жазулар да бар, аға бері керек алыңызшы камераға көрінсін. Көрінді ма мінекей? Ортасында. Оқып берсеңіз болады. Президент мұзамызбен сыйланған ер өз қолымен жазылған. Өз қолымен жазылған, иә. Ұлыс оң болсын, аманшылық тілеймін, еліміздің арқашанда аман болсын. Және президентіміздің қолы қойылған. Президентіміздің қолы қойылған 21-ші, 3-ші айда 2000. Ер тоқым сыйлаудың да үлкен символикалық мәні бар ғой қазақта, сондықтан бұл өнер ұжымына көрсетілген бір қолдау деп білеміз. Ер тоқымдан түспеңіздер ешқашан. Енді халықаралық цирк күні келе жатыр ғой. Цирк мамандары, әртістері бұл күнді қалай атап өтеді? Бұл халықаралық дәрежедегі халықаралық цирк күні деп танылады. Негізі ол цирк әлемі үшін өте бір маңызды күн. Бұл бекзада өнер болғандықтан негізі қазіргі таңда қазақ мемлекеттік циркінде Германиядан келген неміс циркінің қойылымы жүріп жатыр. Сол жерге біз енді әртістерді құттықтаймыз, қала басшылығының атынан құттықтауы бар, марапаты бар, соларды табыстаймыз. Негізінде Ашық аспан астында цирк қойылымы жоспарланған еді. Қазіргі ауа райына байланысты біз кейінге шегеріп отырмыз. Негізінде өзі ішкі көлемде ұжымның арасында біз атап өтеміз. Және де қазіргі Будапешт қаласында үлкен шара жүргізіліп жатыр. Біздің Венгриядағы әріптестеріміз шақырту жіберген еді. Сол сияқты Якутияда Саха қаласында, Якутия Саха мемлекетінде қазіргі 15-16 күндері үлкен халықаралық форум болады. Және де сол жерде Земля Мамонта деген қойылым жоспарланып отыр, шоу. Сол жерге біз шақырту алдық. Бұйырса сол жерге жолға шығып бара жатырмыз. Бүгін, иә, міне, иә. Бүгін барамыз 15-16 күні, сол жерде тамашалап, сол жердегі жаңалықтармен бөлісеміз деп ойдамыз. Жақсы, енді жалпы цирк өнері деп отырмыз, бекзат өнері деп айтып отырсыз. Осы қазақ мемлекеттік циркінің жарты ғасырдан астам тарихы бар деп атап өттік. Енді биыл елімізде тұңғыш рет халықаралық жоғары деңгейдегі цирк фестивалі Алматы қаласында өтеді екен, оған өздеріңіз бастамашы болып отырсыздар ғой. Қалай өткізілесіздер? Қай елден қонақтар келеді? Кімдер қатысады? Біріншіден қала басшылығының қолдауымен тұңғыш рет бірінші халықаралық цирк фестивалі жоспарланып отыр. Шілде айының 26-сынан 30 аралығында. Бұл жерде жақын ара Орта Азия мемлекеттері, Ресей, Болгария, Венгрия, Италия, Ақштан және де Канада мен Египеттен ұсыныстар, Монголия мемлекеттері бар. Әлемнің түкпір-түкпірінен келеді екен, иә? 10 мемлекеттен астам қатысушылар өзінің өтінімдерін жолдаған болатын. Соларды қабылдап, қазіргі таңда біз жұмыс тобы сонымен айналысып жатыр. Аға, айтыңызшы, сіз әңгімеге тартайық. Біздің елден қандай өнерпаздар қатысады, кімдер қатысады? Біздің бүгінгі тамашалаған Анна мен Анастасия бар ма бұл сайыста? Анна мен Анастасия бар. Біз қатысамыз. Шабандоздар Намат тобы. Воздушный гимнастер болады. Мен толығырақ айта кетейін. Енді қазіргі Алматы қаласы осы қазақ мемлекеттік циркінің визитный карточкасы дейді ғой. Осы біздің шабандоздарымыз, ол шетелденген қонақтарға біз өзіміздің ұлттық колоритті көрсетуіміз керек. Ол осы әлемді таңғалдырып жүрген тобымыз қатысады. Және де матчта акробаттарымыз бар. Және де әлемдік додаға түсіп жүрген сол жігіттеріміз қатысады. Негізінде бұл жерде көбінесе сырттан шақырып басқа мемлекет өнерін көрсеткен дұрыс болады. Негізінде осы өз фестивалімізге бүкіл өз әртістерімізді жинап, өз ішімізде ұйымдастырған орынсыз болады. Сондықтан сырттан көп адам қатысады. Мемлекеттер, ол 100-ден астам әртіс келеді ол жерде. Бұл қойылымдардың барлығын Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтары барып тамашалауына болады, иә? Әрине. Ашық түрде болады, бәріне шақырамыз, қала тұрғындары мен қонақтарын. Біздің Алматы қаласындағы цирк ғимаратында болады. Қай күндері? Шілде айының 26-сы мен 30 аралығында.
үлкен фестиваль, халықаралық деңгейде тұңғыш рет өткелі отыр, қымбатты көрермен, Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтары осы керемет бір іс-шараны өткізіп алып жүрмеңіздер, барыңыздар, тамашалаңыздар. Мен ойымша шілдеге дейін, бұйырса енді, сіздерді өнерпаздарыңызды әлі бірнеше рет шақырамыз ғой, тағы да айтамыз, қазір алдын ала ескертіп жатырмыз. Жаңа мен Ана мен Анастасиямен сұхбаттасқан кезімде, біз цирк өнерінде жаңағы менің анам да осы салада, біз кәдімгі бір династиямен осы саладамыз деп айтып қалды. Менің ойымша цирк өнерінде кішкентай еңбектеген демесем де енді бір 4-5 жастағы баладан бастап үлкен жастағы кісілерде қызмет етеді, иә? Ең үлкені мен ең кішісін айтып өтіңіз, шаға жалпы осында династиялар көп па? Мақсат болу керек. Енді жарты ғасырлық тарихы бар деп айта кеттік. Ең кіші әртісіміз 6 жаста. Ұл бала, иә? Ұл бала. Ол жаңағы әулеттің жалғастырушысы. Ең үлкені сол ақсақалымыз 78 жаста. О, қандай керемет ұжым. Иә, бұл енді кішкентай әртісіміз қандай жанрда өнер көрсетеді? Акробатика жанрында көрсетеді. Воздушный. Воздушный. Акробат нәрімнях дейді. Гимнаст нәрімнях. Сол жүрді. Ол негізі сол өзінің атадан балаға тарап келдіған өнер, соны жалғастырушылары. Жақсы, енді цирк ұжымындағы үлкен бір енді әулет дейміз бе, үлкен бір цирктің бір бөлігі дейміз бе, Күнғожиновтардың енді намат станс каскадерлар тобының жалпы негізі осы қазақ циркінде құрылғанын атап өтуіміз керек, иә? Жалпы қазақ жігіттерінің, қазақ шабандоздарының қазіргі таңда жетістіктері өте көп, ауыз толтырып айтатын осы цирк өнерінен басталған бұл енді ұжымның жұмысы бүгінгі таңда әлемнің түкпір-түкпірінде түрлі кино түсірілім жұмыстарына атсалысумен ары қарай жалғасын тауып келе жатыр, иә? Айтып отырыңызшы. Енді біздің командамызда негізі мына тауысталғанымыз әрбір каскадерларда разделдар болады да. Біреу воздушный падениелер жасайды, высотный падение, біреу горение жасайды. Кейбіреулері автомото каскадерлар болады. Біздің командамызда соның бәрі толықты. Осымен алып отырмыз біз. Негіз әлем бойынша өзіміздің осы достижениемізді. Намат станс тобының жетекшісі Жайдарбек ағамыз бізге бағдарламамызға бірнеше мәрте қонаққа келген болатын. Сіз Жайдарбек ағамыздың туған бауырсыз ба? Жоқ, туған бауырсыз. Өйткені фамилияңыз сіздің де Күнғожин. Ағайындыларсыз. Бір атаның баласы. Бір әулеттен қанша азамат қазір осы топтың құрамында өнер көрсетіп жатыр? Енді бізде Қырғызстаннан бар, Қазақстан енді түсінікті ғой. Қырғызстаннан бар, Болгариядан бар, Мәскеуден бар. Бізге тіркелген. Иә, өзге мемлекеттің енді азаматтарын айтып отырсыз ғой, ал Күнғожиновтар әулетінен. Сіздердің әулетіңіз, сіздердің династиясыз ба? Династиямыздың ішінде. Енді былай айтсақ, олар 4 ағайын. Негізі бастағаны 3 ағайын. Батырбек ағам, Қадылбек ағам, Жайдарбек ағам. Оның артынан мен кеттім. Қанатбек, одан кейін былай санағанда енді 7-8 адам боламыз. Керемет. Династия үзілмесін, аға. Жалғаса берсін, жалғаса берсін, немерелеріңіз жалғастырсын дегім келеді. Сіз де бүгін сұхбаттан шығып жол жүргелі отыр екенсіз. Жолыңыз болсын. Алдағы жоспарланған барлық фестивальдар, өнер көрсететін ұжымдарға да біз сәттілік тілейміз. Бүгінгі сұхбатымыз өз мәресіне жақындап қалды. Өздеріңізден біздің көрерменге әдемі таңғы тілек болса, қорытынды ретінде сонымен аяқтайық. Енді Қанатбек ағамыз айтсын, жасы үлкен. Ал енді мен тілейтін ашық аспан, зор денсаулық. Цирк өнерін сүйіңіздер, келіңіздер. Дұрыс айтасыз. Алып қосарыңыз бар ма? Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы қазақ өнері, цирк өнері, қаламыздың мәдениеті, еліміздің мәдениеті дами берсін, өркендей берсін. Біздің студиямызда Қазақ мемлекеттік циркінің директоры Мақсат Маратбекұлы болды. Сондай-ақ аталмыш мекеменің Қанатбек Күнжігітов Қазақ мемлекеттік циркінің әртісі болды. Қымбатты көрермен, осы бір шағын сұхбаттың аясында барлығын қамтуға тырысып жатырмыз. Көп-көп рахмет. Алла 9:40 шамасында біздің студиямызға Жеңіс Сейдоллаұлы келеді. Бізбен бірге болыңыздар.